Адаман теңізінде 29 адамның жансыз денесі табылды. 7 маусымда мұнда Мьянманың әскери көлігі ұшағы құлаған еді. Оның бортында 122 адам болған, барлығы әскери қызметкерлер мен олардың туыстары және экипаж мүшелері, арасында балалар да болған. Апаттың нақты себебі әзірге белгісіз, негізі әуе кемесі бұлтырғаны Қытайдан сатып алынған екен. Осы ретте аспан асты елі қайғылы оқиғаның мән-жайын анықтауға атсалысуға әзір екенін жеткізді. Ал Адаман теңізіндегі іздестіру-құтқару операциясы жалғасып жатыр.